Баршаңызға сәлем, достар! Бүгін сіздерге өте дәмді болып шығатын трайфлдың рецептімен бөлісемін. Дәл осы видеоның соңына дейін қарап, менің каналыма тіркеліп алыңыздар. Ең алдымен ыдысымызға 2 жұмыртқаны салып аламыз. Егер жұмыртқаңыз өте кішкентай болса, 3 жұмыртқа қосуыңыз қажет. Миксердің көмегімен осылай жақсылап миксерлеп аламыз. Және де қантымызды 2-ге бөліп қосатын боламыз. Осылай миксерді қосып қойып, үстіне 2 бөліп қантымызды саламыз. Миксеріміздің орташа жылдамдығында 5 минуттай миксерлейміз, және де ағарғанша дәл осы видеодағыдай болғанша миксерлейтін боламыз. Үстіне сұйық майымызды құйып, тағы да жақсылап бір миксерлеп жібереміз. Қосып жатқан қоспалардың барлығы міндет түрде жылы жерде тұруы қажет. Ендігі кезекте ұнымызды қосатын боламыз. Мен алдын ала електен өткізіп алдым. Міндет түрде електен өткізіңіздер. Сол кезде сізде пышный болып шығады. Қопсытқышымызды және де какаомызды дәл осылай салатын боламыз. Какаоны да електен өткізіп алыңыздар. Барлығын салып болған соң миксердің өзімен ғана осылай айналдырып алыңыздар. Сол кезде миксермен шайқаған кезде қатты шашырмайтын болады. Жақсылап араластырамыз. Біздің қоспамыз шамалы қоюлау болады. Егер қатты қою болып кетсе, кішкене сүт қосуыңызға болады. Дәл осы видеодағыдай біркелкі ешқандай түйіршік болмайтындай масса шығуы қажет. Формамызға пергамент қағазымызды салып, қоспамызды құятын боламыз. Егер де сізде пергамент қағаздың сапасы нашар болса, міндет түрде сары май жағуды ұмытпаңыздар. Менде форма 20 сантиметрлік, сіздер 22-ге пісірсеңіздер де болады. Алдын ала пешімізді қыздырып, 180 градуста 30-35 минутта пісіріп аламыз. Мінекей менің коржығым пісті, формадан алып, толықтай суытып аламыз. Қоржықтарымызды бөліп-бөліп дәл видеодағыдай ыдысыға салатын боламыз. Қараңыздар, өте жұп-жұмсақ болып шығады. Енді қолыңызбен одан да кішкентай бөліктерге бөліп үгітетін боламыз. Дәл видеодағыдай болғанша үгітеміз. Енді кремін дайындайтын боламыз. Сливкидің үстінде қант ұнтағын салып, жақсылап миксерлейміз. Миксердің ең төменгі жылдамдығынан бастап, әрбір минут сайын жылдамдықты жоғарыға қарай көтеріп отыратын боламыз. Сливкиңіз міндет түрде салқын болуы қажет. Егер жылы болатын болса, сізде крем шықпай қалуы мүмкін. Дәл осы видеодағыдай қоюланғанша, өзінің формасын ұстағанша миксерлейміз. Креміміз дайын болды. Енді осындай кондитерлік пакетке салып алатын боламыз. Сол кезде бізге салуға ыңғайлы болады. Дәл осы видеоның астына описание бөліміне толықтай рецептін жазып қалдыратын боламын. Сол жерден қарай аласыздар. Салмасына өзіңіз қалаған жеміс жидекпен жасасаңыздар болады. Банан қоссаңыз да, клубника жасасаңыз да. Мен қазір киви қолданамын және пропиткаға кәдімгі сүтті қолданатын боламын. Барлығын дайындап алғаннан кейін ең соңында трайфлды жинайтын боламыз. Ең астына коржығымызды саламыз, және де үстіне пропытканы сүтті құюды ұмытпаңыздар. Бұл жерде сүтті құймасаңыздар да болады, өйткені біздің коржықтарымыз өте жұмсақ болып шығады. Коржықтың үстіне осылай кремімізді жағып шығамыз, барлығына бірдей қылып. Егер де сізде трайфлдың әдемі ыдыстары болмаса, үйіңіздегі бар ыдысқа жасай берсеңіздер болады. Міндет түрде кремнен кейін осы біз кивиімізді салатын боламыз. Сіздер банан салсаңыздар да өзіңіз қалаған жеміс жидектен жасай берсеңіздер де болады. Және де кивиді салғаннан кейін осылай қасықпен басуды ұмытпаңыздар. Құрметті менің көрерменім, менің каналымда өте оңай бір жасағанда шығатын керемет рецепттер бар. Дәл осы видеоның астына ссылкасын қалдыратын боламын. Сол жерден қарай аласыздар. Дәл осы рецептпен жасасаңыз бірден шығатын болады. Өте қарапайым рецепт. Мен дәл қазір 6 адамға дайындап жатырмын. Егер де сіздерде одан да көп керек болса, құрамын көбейтсеңіздер болғаны. Ең үстіңгі бетіне біз міндет түрде коржығымызды салатын боламыз. Барлығын жинап болғаннан кейін ең соңында шоколад пен сары майымызды ерітіп, бетіне глазурь жасайтын боламыз. Холодильникке 2 сағатқа қойып алсаңыз жеткілікті. Осымен біздің трайфлымыз дайын болды. Ал сіз менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыз. Сіздермен болған Гүлсая, алдағы уақытта ерекше рецепттермен бөлісетін боламын.